Биыл еліміз үшін мерейлі дата, ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы. Ата-бабамыз аңсаған егемендік бізге оңайлықпен келген жоқ. Кешегі Ақтабан шұбырынды мен бүгінгі желтоқсан оқиғасы қаһармандарының арқасында бүгінде бейбіт ғұмыр кешудеміз. Еліміз қарыштап дамып келеді. Бүгінде әлемдік аренада Қазақстанның ойып алар орны бар. Ағымдағы жылы желтоқсан оқиғасына 35 жыл толып отыр. Қыстың ызғар аязына қарамастан қазақ елінің бейбітшілігін аңсаған жастардың көзсіз батырлығының арқасында батыл да мықты мемлекет қалыптасты. Бүгінде Тәуелсіз Қазақстанның өзінің тілі, өзінің діні және ата заңы бар. Кентау қаласында тәуелсіздік үшін күрескен батырлар тұрады. Жыл сайын осы айтулы мереке қарсаңында 1986 ұйымының мүшелері қала мектептері мен оқу орындарын аралап, жастармен кездесуді дәстүрге айналдырған. Бұндағы басты мақсат жастардың бойына ұлтжандылық, патриоттылық және батылдық сынды құнды қасиеттерді сіңіру. Кездесу барысында ұйым мүшелері жастардың тарапынан қойылған сұрақтарға жауап беріп, өз бастарынан өткен оқиғаларымен бөліседі. Оқушылар да батырларға жыр мен әннен шашу шашады. Өзсіздігімізге арналған кездесуімізді еліміздің мемлекеттік әнұранымен қалай бағалаймыз? Кім, қандай ағалар, қандай апалар осы өзінің отан сүйгіштікке, өзінің патриотизмге, өзінің күш-жігері арқасында осындай жетістікке кім бізді жеткізді деп біз өзімізге сұрақ қоюымыз керек. Сол сұраққа бізге сәл болса да жауап беретін бүгін сол 16-шы, 17-шы, 90-да болған оқиғалардың ішінде қатысып, сол жастардың арасында өзі жас болса да сол кезде осы кісілер 20-22 жасар азаматтар, азаматшалар қатысып, өзінің осы біздің мемлекетіміздің тәуелсіздік алуына өзінің үлкен үлесін, баға жетпес үлесін және де қосқан азаматшылардың бірі, азаматтардың бірі. Бүгін біздің мектепке жылда осында кездесу өткіземіз. Біздің мақсатымыз не? Мынадай кішкентай сіздер сияқты өсіріп отқан оқушыларымыз, келешек ұрпағымыз тәуелсіздіктің бағасын біліп, оны және қастерлеп бағалай білу керек. Сондықтан осы біздің мектепке қош келіпсіздер, мерекеміз құтты болсын және де сіздерге тек қана денсаулық тілеймін. Біз әр кезде қорықпай, жасы айтқандай, аға кітапқа шығып жатсаға бір қорықпай жай-жай осы да айтыңыздар. 90 көтерілісі, 90 батырлары деп айтуға ешқандай, мысалы кеше ана билбордқа жазып қойды қалатын. Рахмет, сол кезде айттым. Әшей мазақ қылмай 90 оқиға демей, 90 көтерілісі, 90 қаһармандар деп жазыңыз деп өткен бізге қаһармандар атақ берді ғой. Бірақ бермесе халық берді оны, өкімет бермесе де. Сөйтіп ол бәуегеді, ана жерге қандай керемет қылып 90 қаһармандар деп қойды. Міне өстіп көріп біз, өстіп. Айтады, болатын елде бір-бір не дейді?
Бабамның да арманы осы еді ғой аңсаған. Тәуелсіздік таңдары бақ береді барша. Көк туымды қолыма бүгін бері ұстаным. Түсті бақыт жолыма менің Қазақстаным. Жасай бер елім қазағым, есейленіп ғажабым. 30 жылдан құтты боп, кіре берсін ажарың. Аман болсын ел жұртым, аспаным ашық күн көліп. 30 жылдық азаттық, шаттықта әуен ұмтылып. Қазақстаным, отаным.